Армысыз көрермен, эфирде күн дирек бағдарламасы, студияда Алиса Аманова. Екатерларнасы сіздерге 24-ші шілдеде болатын мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Бүгін облыстық планетарий балаларға арналған танымал дәрістерді тыңдауға шақырады. Дәрістер «Тайны вселенной», «Күн қайда жоғалды», «Телескоп ғалам айнасы», «Звездный мир» тақырыбында өтеді. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Дюнкерк» фильмі. Фильм екінші дүниежүзілік соғысы туралы. 300 мыңға жуық жауынгерлерді жаудан қорғап қалған «Дюнкер» оқиғасы туралы фильм соғыс жылдарындағы қиын-қыстау өмірді көрсетеді. То, что произошло, это колоссальная военная катастрофа. Мы пойдем до конца. Мы никогда не сдадимся. Нас вызывают. Отправляемся в Дюнкерк. На Макштой все готово. Ты что? Ты в курсе, куда мы идем? На войну, Джордж. Я пригожусь, сэр. Это наш. Он на хвосте. Я за ним. Корабль отходит. Спускайтесь вниз. Отлично. Торпеда! Нужно больше кораблей. С каждым часом враг все ближе. Они задействовали гражданские суда. Гражданские? Тут нужны миноносцы. Куда мы направляемся? В Дюнкерк. Я туда не вернусь. Вернемся, погибнем. Вы простые моряки, а не чертов флот. Вы должны сидеть дома! От этого не спрятаться, сынок. Это наша работа. Разворачивайтесь! Мы будем сражаться на берегу. Мы будем сражаться в районе высадки. Мы никогда не сдадимся. Мы никогда не сдадимся. Мы никогда не сдадимся. Где чертова авиация? Назарларыңызға 24-ші шілдеге арналған ауарай мәліметін ұсынамыз. Мұртық ауданда ауарай 29 градусқа дейін жылыйды, күн жаңбырлы болады. Алғада жаңбыр жауады, сынап бағанасы 29 градусты көрсетеді. Хырымтау ауданда күн 29 градусқа дейін жылыйды, жауын шашын болмайды. Бадамшада сынап бағанасы 28 градусты көрсетеді, жаңбыр жауады. Және Шалқар ауданда сынап бағанасы 40 градусқа дейін көтеріледі, күн бұлтты болады. Екатерларнасы орайы қандай болмасын, сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Студияда болған Алиса Аманова, келесі жүздескенше.